Барлықтарыңызға сәлем. Бүгінгі біздің тақырыбымыз жас отбасының жауы өсек. Қазақ қауымы қашанда жас отбасыға жаңа туған жас сәби секілді аса мейіріммен қараған. Жас келінді алғаш босағадан аттаған сәтте қадағалап тұрып оң аяғымен аттатқан, алдағы қадамы оң болсын деген. Төрде отырған атасы мен апасының ең әуелгі сөзі: «А Құдай, тіл мен көзден сақта болған», не пәленің де сол екеуінен келетінін жақсы білген. Ене жас келінді жаңа өмірге бейімдеу үшін, отбасылық істерге төселдіру үшін көп нәрсені үйретуі қажет. Міне осы кезде ене келіні өзімсініп артықтау сөйлеуі, кейде жөн келгенде ұрсыңқырап алуы әбден ықтимал. Ақылды келіндер енесінің осы сөздерін ешкімге де айтпаған, тіпті күйеуіне де сыр білдірмеген. Ал осы сынақтан сүрінетін келіндер де аз емес. Енесінің мінезі мен сөзін келіні өзге біреуге бір ауыз айтса, осыдан өрт шыққан. Адамдардың арасының бұзылуын тілейтін, біреудің тату-татты жүргенін көре алмайтын шайтан пиғылды пенделер келін мен ененің арасына осы жалғыз ауыз сөз арқылы-ақ от жаққан. Келін мен ененің кекілжіңі жігіт пен келіншегінің арасына да салқындық әкелмей қоймайды. Әлбетте, жігіт өз анасын дұрысқа шығарады, келіншегі өзін жақтамаған үшін оған кінә артады. Бірақ бәленің бәрі келіннің сөзге ергеннен басталып тұр. Әсіресе пәлеқорлар екі жастың арасын аңдығыш келеді. Жас келін кездейсоқ бір еркекпен бірге тұрған көре қалса, оны жігітіне өңдеп, өршітіп жеткізуге асығады. Жас жігіт бір сәйкестікпен қыз келіншектермен ойнап күліп тұрған байқап қалса, осы әдеттегі нәрсе неше құбылтып жас келіншегіне сыбырлай қоюға жанын салады. Өсекшілдік дегеніміз адамдар арасындағы жақсы қарым-қатынасты бұзу мақсатымен бірінің сөзін екіншісіне жеткізу құмарлық. Сондықтан да мұсылманшылдықты болмысына сіңірген қазақтар екі жасты сөз пәлесінен сақтандыруға барын салған. Олар сәбилі болып арасы бекігенше анда-мұнда бейсауат жүргізбеген, келінді жыл толмай төркініне барғызбаған, ауылдастарына жалғыз жарым жібермеген, келіннің көлденең сөзге құлақ салмауын үнемі ескерткен, өзінің де аузына берік болуын әр кез есіне салып отырған. Жас келінді осында имандылық жолмен тәрбиелеген. Осылайша мұсылман сипатты қазақтар жас отбасын ең алдымен сөз пәледен қорғай білген.